Алло. Сәлеметсіз бе? Аты жөніңізді айтсаңыз. Сәлеметсіз бе? Аты жөнім қажет болмасын, мен Ғайза ханымға пікір білдіргім келіп еді. Айта қойыңыз. Мысалы, менде отбасылы үйде отырған мүмкіндігі шектеулі азаматпын. Мен мысалы, өзімнің бабам бар, әйелім бар, кейбір кезде енді жағдай болады. Қандай жағдай болады? Деген сүйіспеншілікті әрі қарай жеткізу үшін әкенің бұрада махаббаты бөлек анадан қарағанда. Айтпағыңыз не, ғазизаға? Түйілігенім мен ғазизаға жақсы әйел еркегінің жақсылығын асырады. Жаман әйел еркегінің жаман асырады. Керісінше айтқаным, яғни асырады, яғни жақсылығын асырады да жамандығын жасыру керек еді. Бұрада мен де өтірік емес, кейбір кезде әйелге қол көтеру болады, ыдыс аяқ сылдырламай тұрмайды. Бірақ кейіннен менің әйелім өзіме келіп, кешіріңіз, мен де сізге осылай жасағаным үшін, кешіріңіз, осындай жағдайға әкелгенім үшін деп өзі кешірім сұрайды. Бұл жерде үлкен отбасы ол не? Бәйтерек әке. Әке болғандықтан, сондықтан бәйтерек болғандықтан еркек адам жоғары тұру керек. Әйел адам бір саты төмен екен. Әйел таяқ жеп жүре беру керек деп отырсыз ба? Рахмет сізге, пікіріңіз әрине біз үшін маңызды. Тек жүре беру керек емес. Мысалы, оны енесімен, болмаса басқасымен ақылдасу керек. Өзінің анасымен емес.